1912 жылы 10 сәуірде ағып Титаникке отырған жолаушылар Британиядан Нью-Йоркке жарқын болашақ пен жаңа өмір іздеп бара жатқан еді. Өкінішке қарай кемедегілердің кейбірі үшін бұл саяхат ең алғашқы және ең соңғысы болды. Кеме Францияның Шерфур және Ирландияның Кенстон қалаларына тоқтап, әрі қарай тынық мұхитына шықты. 20 ғасырда күн күрт жылынып, алып мұздықтар еріп, мұхиттардың бетінде қалқып жүрген еді. 14 сәуір күні кеменің радиостанциясына 7 рет алып мұздықтар жайлы ескерту келді. Бірақ олар кеменің жылдамдығын төмендетудің орнына сол жылдамдықпен жүре берді. Дәл сол күні кеме капитаны Эдвард Фрид кішігірім үзіліске кетіп, кеменің бағытын порт экипажа Реджинальд Ли мен Фредерик Флитке тапсырады. 23:30-да бұл екеуі алдан ағарған әлденгені көздер шалғандай болады. Алайда мән бере қоймайды. Арада 9 минут өткенде, яғни 23:39-да Флит кеменің қақ алдынан шамамен 650 метр қашықтықтан түксиіп тұрған алып айсбергті байқайды. Капитан рульді ұстаушы Роберт Хитчинске бұйрықты жаудырады. Дереу оңға бұр, дереу оңға бұр деп кемені құтқару үшін оңтүстікке беттеудің жөн екендігін айтады. 10 секундтан кейін солға бұр деген бұйрық айтылады. Бірақ бәрі тым кеш еді. Себебі алып кемені бұру оңай емес. Сағат 23:40-та осылайша Титаниктің оң бүйірі айсбергке сырылып өтеді. Көп ұзамай кеме талқандалады. Құтқару қайықтары теңізге түсіріліп, әйелдер мен балалар құтқарыла бастады. Кеме қызметкерлері адамдарды құтқаруға барынша жанталасты. Сағат 2:05-те соңғы құтқарушы қайық төменге түсірілді. Бұл кезде Титаниктің 80% су астына кетіп қалғанды. Алғашқы қайықтар жартылай бос кеткен деген ақпарат бар. Себебі адамдар кішкентай қайықтарға қарағанда Титаник қауіпсіз деп ойлаған. Сағат 2:15-те кемедегі жарық атаулы сөнеді. Кеме айсбергке соғылған сәттен бастап суға толығымен шөккенше кеменің өн бойына 65 мың тонна су кірген деседі. Осы кезде дифферент 23 градусқа жетеді. Арада 3 минут өткен соң кеме ортасынан қақ бөлінеді. Артқы жағы аспанға тік көтеріледі де, қайтадан гүрс етіп жайына түседі. Арада 2 минут өткен соң, яғни 2:20-да суға мәңгілік шөгіп, 3750 метр тереңдікке барып, жай табады. Өзімен бірге 1500 адамның өмірін ала кетті. Суға батып, өз жанын қиып, көптеген ерлік көрсеткен жандар бар. Олар жайлы білсеңіз таң қаласыз. Небәрі 24 жастағы Вайлер Джейсоп есімді қыз Титаник кемесінде мейірбике қызметін атқаратын еді. Ол Титаник апатынан аман қалды. Арада 4 жыл өткенде Британик кемесі суға батқанда іссапарда жүрген Вайлер Джейсоп бұл кеменің апатынан да аман қалады. Британик кемесі Эгей теңізінде мина атқылауынан небәрі 55 минуттың ішінде толықтай суға кеткен еді. Келесіде Вайлер өзге кемемен соқтығысу нәтижесінде апатқа ұшыраған Олимпик кемесінде болған еді. Вайлер бұл апаттан аман қалады. 3 рет кеме апатынан аман қалған Вайлерді әлем тани бастады. Люсил Картер есімді ақсүйек әйел балалары және күйеуімен саяхатқа шыққан еді. Кеме айсбергке соқтығысқанда күйеуі келіп оларды ескертпей өзі жоғалып кеткен. Әйел балаларымен бірге тірі қалған. Жарын апаттан көз жұмып деп ойлаған Люсил келесі күні жұбайын Карпатия кемесінде кездестіреді. Сондағы күйеуінің бар айтқаны: «Бүгін мен өте жақсы таңғы ас іштім. Тірі қалам деп ойламаппын». Сонда Люсил өз күйеуінің отбасын тастап қашып кеткендігін кешіре алмай, көп ұзамай жұбайымен ажырасып кетеді. Көптеген адамдар өздерінің үй жануарларын саяхатқа бірге алып шыққан. Бірақ жануарларды құтқару қайығына отырғызуға тыйым салынғандықтан, олар өздері де құтқару қайығына отыруға бас тартып, жануарларымен бірге мәңгілікке өлім құшты. Батып бара жатқан кеме ішінде 8 музыкант мүшесі адамдарды қолдау үшін құтқару жилеттерін киюден бас тартып, ең соңына дейін музыка ойнаумен болған. 17 жастағы Джек Тайер есімді азамат өзге адамдарды құтқару қайықтарына отырғызып, өзі артық орын болса да ол жерге отырудан бас тартқан. Сол кезде
Титаник ішіндегі ең жас жолаушы небар 2,5 айлық Элизабет Тейн еді. Ол 2019 жылы 97 жасында өмірден өтті. Масабуми Хосоно құтқару қайықтарына ер адамды мінгізбегендіктен әйел адамның киімін киіп тірі қалған. Ал ол аман есен еліне келгеннен кейін оны Жапонияда жұмысынан шығарып жауапқа тартқан. Жан ұшырған жолаушылар бір-бірін тыңдамай, ағылшын тілін білмегендіктен бұйрықты түсінбей көз жұмған деседі. Ал кейбіреулері Титаникті қауіпсіз санап, су түбіне кеткен. Апаттан аман қалу үшін адамдар ашық мұхитқа да секірген. Бірақ суда аман қалу да мүмкін емес еді. Себебі бұл кезде судың температурасы -2 градусты құрады. Кеме су түбіне кеткенде құны $200 миллион жуықтайтын бриллианттар мен алтындар бірге батып кеткен. Өкінішке қарай, олар қазіргі күнге дейін табылмаған. Бұл апаттан 712 адам тірі қалды. Титаниктің қалдықтары қазіргі уақытта 3750 метр тереңдікте Атлант мұхитының түбінде жатыр. Өкінішке қарай, қайтыс болған адамдардың денесін мұхит түбінен алып шығу мүмкін болмады. Титаник апаты 20-шы ғасырдың ең ірі апаттарының бірі болып, мәңгілік тарихта қалды. 1985 жылы Роберт Баллардың экипаж мүшелері Титаник кемесін зерттеген еді. Олар мыңдаған артефакттарды мұхит түбінен жер бетіне алып шықты. Экспедиция кезінде музыканттардың скрипкасы табылған еді. Ол тұзды судың әсерінен жақсы сақталғанымен істен шыққан. 2013 жылы скрипка $1,700,000,000 сатылды. Бұдан бөлек су түбінде шабадандар мен хаттар табылған. Хатта кеменің апатқа қалай ұшырағаны жайлы жазылған. Кейіннен сол хаттар кеме ішіндегі көп оқиғалардың бетін ашып берді. Музыканттардың ең соңғы батырлығы жайында да осы хаттарда жазылған болады. Сонымен қатар кілттер табылған. Олар кейіннен $20,000 сатылды. Түрлі парфюмдер мен иіссулар да табылды. Бір қызығы, олардың иісі қазіргі күнге дейін шығып тұр. Титаник кемесін 1909-1912 жылдар аралығында White Star Line компаниясының тапсырысымен Harland and Wolff компаниясы құрастырған еді. Титаник сол уақытта әлемдегі ең үлкен кеме болып саналды. Оның үлкендігі соншалық, бұл суға батпайтын кеме еді. Кеме үш класқа бөлінді. Кеменің іші сән салтанатты еді. Жалпы кеменің ішінде қоғамға белгілі, танымал адамдар мен ақ сүйектер және қарапайым тап өкілдері де бар еді. Кеменің ішінде ақ сүйектерге арналған кітапханалар, ресторандар, спорт залдар мен би алаңдары бар еді. Арада жүздеген жылдар өткенде үлкен құпияның беті ашылды. Қайтыс болғандардың көпшіліктері қарапайым адамдар еді. Кеме экипаждары кейбір мәліметтерге қарағанда төменгі тап өкілдерін сыртынан қамап қойған. Өзгелерге зиян тигізіп, құтқару қайықтарымен таласады ма деп қауіптенген. Қалымдардың есептеуінше дәл осындай кеме құрастыру үшін $190 миллион кетеді екен. Титаниктің ұзындығы 269,1 метр, ал ені 28,19 метр еді. Қазіргі қарапайым тілмен айтатын болсақ, кеменің биіктігі 10 қабатты үймен тең болса, ұзындығы 3 футбол алаңына тең. Кемені сол кезде $7,500,000 құрастырған еді. Ал оның жүк сыйымдылығы 46328 тоннаға тең. Титаникті құрастыру үшін күн түн демей 3000-ға жуық адам 26 ай бойы үздіксіз жұмыс істеген. 1997 жылы бүкіл әлемге танымал Джеймс Кэмеронның «Титаник» фильмі жарыққа шықты. Фильмді түсіруге $200 миллион қаражат жұмсалса, ал оның қаралымы әлі күнге дейін рекордтық баға орнатып отыр. Ол кезінде $1,800,000,000 жинаған еді. Қымбатты тыңдарман, сіздерге осындай қызықты ақпараттарды жеткізу біз үшін мәртебе. Әрбір күн ертеңгі тарих. Осындай қызықты оқиғаларды тағы да естігіңіз келсе, біздің арнаны тамашалаңыздар. Арнаға тіркеліп, пайдалы болады-ау деген достарыңызға да қызықты ақпаратты жіберіп қойыңыз. Аман сау болыңыз.